Жаңалықтар қызметі өз жұмысын жалғастырады. Жарияшы Дастан Мүрсәлім. Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқының және жеке өзінің атынан Куба президенті мен халқын бостандық күнімен құттықтады. Жеделхатта Куба мемлекеті егемендік пен теңдікті қастерлей отырып, саяси, экономикалық тұрақтылығы мен халықаралық беделін арттыруда қомақты жетістіктерге қол жеткізгені туралы жазылған. Мемлекет басшысы Кариб бассейніндегі Қазақстанның жақын әрі сенімді серіктесі Кубамен ықпалдастығы алдағы уақытта да тереңдей түсетініне сенім білдірді. Сондай-ақ Мигель Марио Диас-Канель Бермудестің аса жауапты қызметіне толағай табыс, ал достас халыққа құт береке тіледі. Сонымен қатар Қасым Жомарт Тоқаев Зузана Чапутованы Словак Республикасының құрылған күнімен құттықтады. Президент егемендік пен бірлік құндылықтарын ту еткен Словакия халқы әлеуметтік экономикалық дамуы мен азаматтарының ырыс берекесін еселеуде, халықаралық сахнадағы беделін арттыруда биік белестерді бағындырғанына тоқталды. Қазақстан мен Словакия арасында қалыптасқан өзара тиімді ынтымақтастық қарқынды дамып келе жатқан ерекше атап өтті. Сөз соңында екіжақты ықпалдастық келешекте де зор жетістіктерге толы болатынына сенім білдірді. Сондай-ақ Қасым Жомарт Тоқаев Зузана Чапутованың аса жауапты қызметіне толайым табыс, ал словак халқына бақ береке тіледі. Қымбатты көрермен, ескере жүріңіз. Күн райының нашарлауына байланысты бірнеше аймақта жолдар жабылды. Қазіргі уақытта Ақмола, Абай және Жетісу облыстарындағы республикалық маңызы бар автожолдардың 11 учаскесінде барлық көлік қозғалысына тыйым салынды. Сондай-ақ облыстың маңызы бар жолдардың 2 учаскесінде көлікпен жүруге болмайды. Қазгидромет 2-ші және 4-ші қаңтар аралығында еліміздің бірқатар өңірінде боран болатынын ескертеді. Сонымен жаңа жыл түні елімізде шамамен 200 сәби дүние есігін ашты. Нақтырақ айтқанда 101 ұл мен 90 қыз бала туды. Бұл орайда Түркістан облысы көш бастап тұр. 38 бала өмірге келді. Екінші орында 23 нәрестенің кіндігі кесілген Шымкент қаласы емденді. Алматы шаһары тұрғындарының саны 22 баламен толықты. Ал елордада көрсеткіш төмендеу 10 нәресте өмірге келді. Енді көптің көкейінде жүрген сұраққа жауап берейік. Ұлттық қор балаларға жобасы ресми түрде іске қосылды. Алғашқы қаражат 1 ақпаннан бастап аударылады. Осы уақытқа дейін мемлекет басшысының тапсырмасына сай оны орындау тетігі әзірленіп, қажетті заңнамалық түзетулер қабылданды. Енді ұлттық қордың инвестициялық табысының 50% 18 жасқа дейінгі барлық баланың арасында үлестіріледі. Осылайша жиналған қаражатты білімге немесе баспана сатып алуға жұмсауға болады. Қасым Жомарт Тоқаев жаңа жылдық құттықтауында біз жас ұрпақтың жарқын болашағына жол ашатын маңызды шешімдер қабылдап жатырмыз деді. Қазақстандағы ең төменгі жалақы мен зейнетақы көлемі өсті. Осылайша биыл елдегі ең аз еңбекақы 85 мың теңге болды, яғни 15 мың теңгеге ұлғайып отыр. Ал айлық есептік көрсеткіш 3692 теңге. Сондай-ақ зейнетақының ең төменгі көлемі шамамен 58 мың теңгеге жетті. Ал базалық зейнетақы төлемі 28 мыңнан асты. Бұдан бөлек базалық әлеуметтік төлемдердің мөлшерін есептеуге арналған ең төменгі күнкөріс деңгейі 43407 теңге болып бекітілді. Өткен тәулікте 518 адам құтқарылды. Бұл туралы төтенше жағдайлар министрлігі хабарлады. Жаңа жыл түні құтқарушылар күшейтілген режимде жұмыс жасады. Кеше мамандар 163 мәрте құтқару іс-шараларына шықты. Оның ішінде 94-і өртке қатысты болса, 68-і жоғалғандарды іздеу, апатты құтқару және басқа да адам өміріне қауіп төнген оқиғалар болды. Барлығы 518 адам, оның ішінде 65 бала құтқарылып, эвакуацияланды. Осы орайда төтенше жағдайлар министрлігі азаматтарды өрт қауіпсіздік шараларын сақтап, ауа райының өзгеруі, жабылған жолдар туралы хабарламаларды бақылап, алыс сапарға шықпауға кеңес береді. Кеше Астанада 18 қылмыс тіркелді. Оның жартысын тәртіп сақшылары ізін суытпай ашты.
Жалпы бір тәулікте полицияға 1200-ден астам қоңырау түсті. Тұрғындардың басым бөлігі тыныштықты бұзғандарға қатысты шағым білдірді. Қала көшелерінде 27 жол көлік оқиғасы тіркелді. Абырой болғанда жарақат алғандар жоқ. Көлікті мас күйінде тізгіндеген 6 азамат ұсталды. Ал қостанайлық полицейлер жаңа жыл қарсаңында 150 құқық бұзушылықты анықтады. Облыс бойынша 5 қылмыс тіркеліп, 12 жол көлік оқиғасы орын алды. Зардап шеккендер жоқ. Мереке күні 1000-ға жуық тәртіп сақшысы өңірдің қауіпсіздігін күзетті. Тағы 45 әскери қызметші қоғамдық тәртіп пен жол қауіпсіздігін қамтамасыз етті. Жаңа жыл қарсаңында дәрігерлер 9 адамның ағзасын алмастырды. Қолайсыз ауа-райы операцияларды дер уақытында жасауға кедергі келтірді. Дегенмен науқастардың қуанышына қарай бәрі сәтті аяқталды. Алматы қаласының Сызғанов атындағы ұлттық хирургия ғылыми орталығында бауырды ауыстыру, Астана қаласының ұлттық ғылыми кардиохирургиялық орталығында жүректі және өкпені алмастыру оталары жасалды. Сондай-ақ елордадағы ана мен бала ұлттық ғылыми орталығында екі балаға жаңа бүйрек салынды. Ұлттық ғылыми онкология орталығында ересек адамның бүйрегі ауыстырылды. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметіне сүйенсек, өскеменлік және павлодарлық екі донордың ізгі ниетінің арқасында 9 науқас көптен күткен қуанышқа бөленді. Түркістан облысында балық шаруашылығымен айналысушылар саны 2 есеге артты. Оған мемлекеттік қолдау мен ауыл аманаты жобасы сеп болған. Соның нәтижесінде жаңадан 97 шаруашылығы ашылып, тауарлы балық өсірумен айналысатындардың саны 224-ке жетті. Өңірде балық шаруашылығымен айналысатын қанша су айдыны бар, шаруалар қанша тонна өнім алуды жоспарлап отыр. Әріптесім анықтап көрді. Дәуіт Әлі Әбдірахман тауарлы балық өсірумен 6 жылдан бері айналысады. Алғашында кішігірім сынақпен басталған іс қазір нәтижелі өнім беруде. Бүгінде шаруашылық жасанды жолмен жылына 700 тоннаға жуық өнім өндіреді. Балықтар инкубациялық цех жүйесі арқылы көбейтіледі. Нөлден бастап осы жерден басталады. Тағы бір инкуб цехіміз бар сыртта. Сол инкуб цехтер бір қосылған кезде 12 миллион шабақ шығарамыз. Бір айналып шыққан кезде. Лисинка шығарамыз. Содан 33%-ны тірі қалады ғой, қалғандары патерияға кетеді. Инкубацияның ішінен бір аптада шығады, майда көлдерге шығады. Одан кейін біз оны күзге дейін өндірген кезімізде 100-150 граммға дейін өндіріп алсақ, көктемде салған кезімізде ол 2 килограммға жетеді. Қазір Шардара ауданында балық өңдейтін 5 зауыт жұмыс істейді. Балық өнімдерін өңдеу, тұздау, ұстау, жем шығару және вакуумдеу жұмыстары осында іске асырылады. Балықты терең өңдейтін кәсіпорындар былтыр 6 миллиардқа жуық теңгенің өнімін өндіріп 80%-ын экспортқа шығарды. Себебі сапалы өнімге сұраныс жоғары дейді мамандар. Тиімділігі сол, мұнда шикізат қалдықсыз өңделеді. Тәулігіне 12 тонна көксерке балығы сойылады. Бір сменада 18 адам жұмысқа тартылған балық кесуге. Және тапсырыс бойынша сазан тушка кесіп береміз. Бір айда 400-450 мың айлық алды. 2023 жылы өңірдегі балық шаруашылығын дамытушыларға инвестициялық субсидия ретінде республикалық бюджеттен 226 миллион теңге берілді. Одан бөлік балықтың жеміне 30%, шабағы мен аналығын сатып алуға 25% субсидия төленді. Сонымен қатар былтыр жобалық құны 8 миллиард 435 миллион теңге болатын 97 жаңа шаруашылық ашылды. Оның 35-і ауыл аманаты жобасы аясында іске асырылып, балық өсірушілер саны 127-ден 224-ке жетті. Нәтижесінде өңір шаруалары 10400 тонна тауарлы балық өндірді. Бұдан бөлек облыс аумағындағы көлдердің барлығы заңдастырылды. 112 су айдыны, оның ішіндегі республикалық маңызы бар 8, жергілікті маңызы бар 104 су айдындарын заңдастырылып, 94 су айдындарының оның ішіндегі 25 кәсіпшілік, 69-ы көл тауарлы балық өндірушілер болып есептеледі. Көлдердің бәрі толық заңдастырылып бітуіне байланысты суғанақтықтың браконьерствоның балыққа деген мәселесі 56%-ға былтырғы жылмен салыстырғанда кеміді. 97 көл қайтадан рәсімделіп, жаңадан көл ашылуға қол жеткізді. Салаға жауапты мамандар алдағы уақытта Қазығұрт, Бәйдібек, Мақтаарал, Жетісай, Төле би, Созақ және Сарағаш аудандарында аумағы 466 гектар болатын 26 жаңа шаруашылық ашылатынын айтады. Сол кезде облыс тұрғындарын балық өнімімен толық қамтамасыз етеміз дейді. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, 24 кезде Түркістан облысы. Ал Қостанай облысында қазіргі кезде шөп бағасының парқын бағамдау қиын. Бір аумақта тоннасы 40-45 мың теңге тұрса, енді бір жерде 25-30 мың теңге шамасында. Мұндай айырмашылықты мамандар жол шығыны мен техника жанар-жағармайдың қымбаттауымен түсіндіреді.
Ал ауыл шаруашылық басқармасындағылар өңірде шөп бағасы тұрақты деп отыр. Тілші репортажына назар аударайық. Амангелді ауданының Есір ауылында тұратын Монтай Өтепбаевтың жеке шаруашылығында 3-4 бас ірі қара, 1-2 жылқы, 10 шақты ұсақ мал бар. Биыл қысқы азыққа деп 1-2 бас мал өткізіп, шамамен 400 мың теңгеге 10 тоннадан астам бума шөп сатып алыпты. Оның өзі көктемге жетер жетпесі неғайбыл дейді. Жыл-жыл мына шөптің бағасы шарттап кетіп жатыр. Бұл тренді 30-35 көлемінде болған. Биыл 45-ке дейін 40-45-ке дейін кетті. Ұрғылондары 7 мыңнан. 7 мыңдан болғанда бір ұрылымды көп болса 200 кг шығады. Мен алдағы уақытта қалай болады? Ол ертең міне көктем көзінде 10 мыңға кетіп қалады. Бір ұрылымның шөп біткен кезде. Жалпы облыстың оңтүстік аудандары шабындық жайылымынан кенде емес, бірақ жерді иеленіп қалғандар шөп саудасын бизнес көзіне айналдырған. Жергілікті әкімдіктегілер олармен бағаны өсірмеу жөнінде меморандумға отырған. Басқаша ықпал етуге құзыры жоқ. Теріске тиеп сататын рассыпный шөптерді 40 мыңға шейін апарды деген фактлер болды, бірақ енді біз жеке өз басым ол кісілерді көрген жоқпын. Негізі 35 мың былтыр болған болатындығын. 35-40-тан сатқан кісілер де болды. Енді бұл жерде біз бағаға жеке кәсіпкерлерге, шаруа қожалықтарына ықпал ете алмаймыз. Ал облыстық ауыл шаруашылық басқармасы ай сайын аудандардан ақпарат жинап отырады. Сол дерек бойынша орташа бағаны шығарады. 90 айындағы сараптамаға сүйенсек, шөп бағасында ауытқушылық болғанымен өткен жылдармен салыстырғанда қымбаттамаған. Бір ауданында 35 мың болуы мүмкін тоннасы, 31 район, бір ауданда 30 мың, келесі ауданда 25 мың, осындай бағалар айырмашылықтары бар. Соны біз есептегенде, яғни орташа бағасын шығарғанда осындай баға шықты 25 мыңнан 30 мыңға дейін. Баға бойынша өсім жоқ. Облыс бойынша былтыр 1 миллион 109 мың тонна шөп жиналды. Сүрлем, пішен, жем азығы да қажетті көлемде дайындалған. Қысқасы қыстан қысылмай шығуға мал азығы жеткілікті дейді ауыл шаруашылық басқармасының өкілдері. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, 24 кезет. Енді жаханды шарлап қайтайық. Жапонияның Хонсю аралында цунами қаупы жарияланды. Өйткені мұнда бірнеше рет жер сілкінді. Жарақат алғандар бар. Бірақ табиғат апаттан кейін 35 мың үй жарықсыз қалды. Әуе және теміржол қатынасы іркіліспен жұмыс істеп тұр. Зілзаладан кейін жағалаудағы толқындардың биіктігі 5 метрге дейін жеткен. Осыған байланысты Ресейдің Сахалин аралында, Владивосток және Находка қалаларында да цунами қаупы жарияланды. Ал жапондық мамандар алдағы күндері тағы да жер сілкінуі мүмкін екенін ескертіп отыр. Бүгіннен бастап Еуропалық одаққа Бельгия төрағалық етеді. Бұған дейін ол мәртебеге Испания ие болған. Төрағалық жарты жыл сайын ауысып отырады. Алдағы апталарда Бельгия тарапы одақтың ұзақ мерзімді бюджетін жоспарлауға кірісет. Сонымен қоса 6 ай ішінде реформалар жүргізіп, экономиканың бәсекеге қабілеттілігін арттыруға ниетті. Ресми Брюссель бірлестіктің сыртқы шекараларын қорғауға да көп көңіл бөлетінін жеткізді. Дания патшайымы 2-ші Маргарет тақтан бас тартады. Бұл туралы ол жаңа жылдық үндеуінде жария етті. 83 жастағы монархты халық арасында қолдайтындар көп, сондықтан оның мәлімдемесі тұрғындар үшін күтпеген жаңалық болды. 2-ші Маргарет таққа ұлы мұрагер ханзада Фредериктің отыруы үшін осындай шешім қабылдағанын айтады. Патшайым әкесінің қазасынан кейін 52 жыл билік етіп келеді. Сөйтіп ол Дания тарихында ең ұзақ патшалық еткен монархқа айналды. Италияда енді Венеция қаласына кіретін саяхатшылар саны шектеледі. Тиісті шешім осы жылдың 1-ші маусымынан бастап күшіне енеді. Жаңа ережеге сай бір туристік топта адам саны 25-тен аспауы тиіс. Шара қаладағы қоғамдық тәртіпті реттеуге мүмкіндік береді, дейді жергілікті билік. Бұдан бөлек саяхатшылардан алым алынатын болды. Оның мөлшері жыл мезгіліне қарай өзгеріп тұрмақ. Айта кетейік, Венеция билігі 3 жыл бұрын тарихи орындарды қорғау мақсатында шаһарға ірі круиздердің кіруіне шектеу енгізген еді. Әлемде жаңа жылды бірінші болып қарсы алған елдің бірі Жаңа Зеландия. Бұл мемлекеттің жорты 2024 жылда Крибати халқымен бірге алғаш болып тойлады.
Окленд қаласының тұрғындары мерекеде лазерлік шамдар шоуын тамашалады. Сонымен қатар биіктігі 328 метр болатын Sky Tower мұнарасының маңында отшашу ұйымдастырылды. Мерекелік шараны көруге жиналған жұрт қарасы қалың болды. Отшашу 5 минутқа созылды. Фиджи мемлекеті мен Тонга корольдігі де ұлы жылын алғашқы болып қарсы алды. Ал Ресей астанасы биыл жаңа жылды от шашусыз қарсы алды. Мәскеумен бірге елдің 20-ға жуық қаласы пиротехникадан бас тартты. Шара тұрғындардың мереке кезінде жарақат алудан сақтау үшін қолға алынған. Жаңа ережеге сай адамдар көп жиналатын орындарда от шашуды қолдануға тыйым салынды. Бірақ шешім шаһар халқының мерекелік көңіл күйін түсірмеді. Қоғамдық көліктер тегін қызмет көрсетіп, адамдардың мейрамдық қызықты атап өтуіне жағдай жасалды. Биыл Ресейде жаңа жылдық демалыс 30 желтоқсаннан 8 қаңтарға дейін, яғни 10 күнге созылады. Мейрам кезінде шаһарда 200-ден астам іс-шара өтеді. 36 қалада Рождествоға саяхат фестивалі ұйымдастырылды. Біріккен Араб әмірліктеріндегі Рас әл-Хаймада отшашу бойынша 2-1 рекорд орнады. Әмірлікте жаңа жыл түні жағалауда ұйымдастырылған пиротехникалық шоу 4,5 шақырымды қамтыды. Бұл ең ұзақ қашықтық ретінде Гиннес рекордтар кітабына енді. Шоу 8 минутқа созылды. Онда мыңнан аса жарық диоды, дрондар мен суға арналған отшашу секілді инновациялар қолданылды. Шараны тамашалау үшін 50 мың адам жиналған. Бұл жергілікті туризмнің дамуына серпін беріп отыр. Өйткені қонақ үйлерде бос орын болмаған. Айта кеткен жөн, Рас әл-Хайма әмірлігі осымен бірнеше жыл қатарынан жаңа жылдық отшашу бойынша рекордтар орнатып, туристік әлеуетін арттырып келеді. 2023 жыл Рас әл-Хайма әмірлігінің туризм үшін табысты жыл болды. Біз үлкен нәтижелерге қол жеткіздік. Соның арқасында 2030 жылы 3 миллионнан аса саяхатшыны қабылдау мақсатымызға бір қадам жақындай түстік. Әзірге осы, жаңалық күтіңіз.